бұрын мысалға ВКонтакте болса, немесе басқа да сайттардан адамдар былайша айтқан кезде осындай қармаққа ілініп қалып жатқан болған еді. Қазіргі таңда негізі осы TikTok әлеуметтік желісінде көптеген осы елдің уақытшылары негізі жастардың арасында бір қайтадан жандандырып жатыр. Ат-Такфир уәл-Хиджра біздің Қазақстан аумағында тыйым салынған ұйым, және осы тыйым салған ұйымның идеологиясын, ұстанымын, кітаптарын немесе уағызшыларын Қазақстан Республикасының аумағында тарату тыйым салынған. Негізгі бір ұстанымдардың бірі бұл әл-уәла уәл-бара деген ұстаным. Әл-уәла дегеніміз бұл араб тілінен аударғанда достық деген мағынаны білдіреді. Әл-бара деген ол жек көру дейді. Яғни мағынасы Алла Тағала үшін жақсы көру, яғни өзінің идеяласы, идеологиясы бір адамдарды жақсы көріп, өзінің бауыр ретінде санау. Яғни Алла үшін жақсы көру дейді. Бара, яғни Алла үшін жек көру. Немесе ислам дінін ұстанбайтын, өзге дін өкілдері болсын, одан кейін өзінің идеологиясын қолдамайтындар, бұл адамдарға жаңағыдай бара жасайды. Бара дегеніміз жек көру. Не үшін хиджрет жасап көшеді? Демек, ол өмір сүріп жатқан мемлекет, ол оның ұстанымында ол мұсылман мемлекеті емес, яғни күпір мемлекеті, конституция, мысалы демократиялық мемлекет дегенде бұлар қолдамайды. Түбінде осы үкіметті немесе былайша айтқан кезде заңнаманың барлығын бұл жоққа шығарады. Тәкпірлік идеология күпірлікте айыптай қоймай, оның әр жағында былайша айтқан кезде террорлық актілер немесе жалпы қылмыстық, мысалы адам өлтіру немесе бопсалау, ұрлық жасау деген секілді фактілерге апарады.